кәсіпке негізі 2016 жылдан бастап келдім жалпы, студент кезден бастап. Содан бастап әртүрлі кәсіптер жасап. Неше жаста болдыңыз ол кезде? Ол кезде сол 17 жасымда болдым, примерно 16-17 жасымда. Қазір 20... 23-те. 23-тес. Өте жас кәсіпкер. Иә, 2019 жылы 7 түрлі кәсібім болған. Олардың барлығын жауып осы 2019 жылы, қазір сізді біліп отқан Назар Холдингін негізін қаладық 2019 жылдан бастап. Қазіргі таңда 400-ге жақын сотрудник жұмыс істейді осы компанияда. Қарамағыңызда? Иә. 23 жастағы жігіттің қарамағында 400 адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отырсыз. Тамаша. Жалпы үйде кәсіппен айналысатын ата-анаңыз бар ма? Әлде? Иә. Мен өзім лично жалпы кәсіпке ақшаның керектігінен келдім, жалпы ақшаның жоқтығынан. Өзім студент кезімде жалпы жаңа стипендия болды 21 мың теңге. Соны жартысын курсқа жұмсайсың, жартысын сол киініп тұруыңа. Сол кезде сол ақшаның жоқтығынан жалпы мен кәсіпке келген адаммын. Ода белгілі бір деңгейде ақша жиналғаннан кейін уже сен кәсіпті уже миссия ретінде жасайсың. Үлкен жаңағы масштабта. Сізде де қиыншылық сәттер болды ғой? Өте көп қиыншылықтар болды әрине. Мысалға айтып берейін ба саған? Әрине, көрермендер көріп отыр, естіп отыр. Иә, қиын сәттеріңізді айтып өтіңіз. Ол сіз мүмкін емес. Иә, тақырыбымыз соған арналған мәулен мырза. Ең ауыр сәт мынау 2019 жылға жалпы біз құрылдық қой осы компания болып. 2019 жылдан бастап құрылған сәттегі ең ауыр кезең. Уже білмейсің қалай компания басқару керек. Мысалы мен уже бастаған кезімде уже бір айдың өзінде 50 шақты сотрудникті жұмыспен қамтамасыз еттік жалпы. Сол кезде уже жасым мысалға мен 19-20-да мысалы білмейсің қалай істеу керек, қиыншылықтар әрине болады. Одан кейін ең ауыр сәт 2021 жылы май айында болды мысалға. Ол кезде менде 150 сотрудник істеп жатқан компанияда. Сол кезде басымнан ең үлкен кризис өтті. Мысалға минус белгілі бір суммасын айтпай қойсайын, қарызға кіріп сотрудниктердің почти что барлығы жұмысынан кеткен. Енді еще мен жасым ол кезде 20-21, иә 2021 болатын болса 22 болмаған еді әлде. Сол кезде өмірдегі ең ауыр момент сол май айында. Қарызға кірдіңіз? Иә, қарызға кірдім. Еще команда жоқ, ар жақ қарай адамдар кетіп қалған, иә толық белгісіздік. Дальше сен кететін болсаң ар жақ қарай сенің қарызың одан да қатты ұлғайып кетуі мүмкін да. Сондықтан да ол осындай кезде жалпы сынбауға, жалпы алға қарай ұмтылуға адамның ерік жігері болу керек деп ойлаймын мен жалпы. Ерік жігері жалпы дәлелдеу деген мен бірінші орында өзім сол нәрсені қоямын. Сені сатып кеткен адамдарға өзіңе өзің дәлелдеу, әке шешеңнің жаңағы бетін жерге қаратпау деген сияқты. Осы менің ойымша ең бірінші қасиет бұл ерік жігер. Сол ерік жігердің арқасында қайтадан компанияны басынан обновить етіп, жаңағыдай құрдық. Сөйтіп уже сол жылы 2021 жылы август айында уже 220 сотрудник жинап компанияны минустан жауып уже плюсқа алып шығардым.